Екібастұзда апат орнағанына 3 айдан асты. Жоғары шенділер мемлекет басшысының тапсырмаларын орындап, жағдайды бақылауға алуға тырысып жатыр. Бірақ бұдан Екібастұз жұртшылығы толыққанды жылына қойған жоқ секілді. Сондықтан бүкіл халық ақаулардың тезірек жойылып, бұрынғы қалыпқа келуін тілеп отыр. Бірақ оған біраз уақыт қажет дейді жергілікті билік өкілдері. Әзірге көмірлі шаһардағы жылу станциясының тағдыры қандай болары белгісіз. Мәселе әлі қарастырылып жатыр. Біз болсақ, қала тұрғындарының жағдайын, азаматтардың тұрмыс тіршілігін білу үшін Екібастұз қаласына арнайы бардық. Екібастұзда апат болып тұрғындар қақаған қыстың қыспағында қалған кезде қаладағы жылу жүйесін қалпына келтіру үшін еріктілер уақытпен санаспай еңбек етті. Күндемей түндемей бәрі мұз құрсанған қаланы қалпына келтіруге тырысты. Арқаның аязына шыдамай шытынаған құбырды қалпына келтіру үшін тер төккен азаматтардың бірі Манасбек Аймекенов. Екібастұз қаласында төтенше жағдай болған кезде біз подвалдарда не канализациялар, отопление трубаларын новый неден жасап шықтық. И радиаторлар, үйге отопление, батареялар қойды. Садиктерге, мектептерге күні-түні жұмыс жасадық. Екі бригадаға бөлініп. Өте қиын жағдайда батареялар жарылып кеткен, трубалар қатып қалған, мұз қатып қалған бәрі. Соның бәрін жаңадан қойып шықтық. Кесіп алып тастап, новыйдан. Соған қарамастан мәселенің бәрі толық шешілді деуге келмейді. Проблема жетерлік. Мұндай жағдайда мақтау мадақ, қаншалықты орынды дейді екібастұздықтар. Износ станции достаточно большой. Станция әбден тозған, себебі ол өткен ғасырдың 50-ші жылдары қолданысқа берілді. Бұған қоса былтырғы апат жабдықтардың одан сайын тозуына түрткі болды. Сондықтан қазір біз Екібастұз жылу энергия ұжымымен бірге жылыту маусымын тұрақты аяқтау үшін барлық күш жігерімізді салып жатырмыз. Біздің басты мақсатымыз бұл осындай техногендік апаттық қайталанбауы. Соған біз үлкен дайындық жасап жатырмыз. Қазақта сөз бар ғой, жер аяғы кенігеннен кейін деген. Жер аяғы кенігеннен кейін, жылу беру маусымы біткеннен кейін біз жаңағы жөндеу жұмыстарына толықтай кірісеміз. Ең басты үш көзделіп отқан жұмысты айта аласыз ба? Бірінші, жылу беру станцияның өзінің басындағы жөндеу жұмыстары. Негізі қаланы жылумен қамтамасыз ету үшін бізге 6 қазандық тұрақты жұмыс істеп тұру керек. Одан басқа 2 қазандық резервте болу үшін жаңағы жөндеу жұмыстарды өткіземіз. Екінші бағыт біздің мына қаланың ішіндегі, ауылдардың ішіндегі жүйелер, құбырлар деп айтсақ болады. Тозығы бүгінгі күні 92% құрайтын жалпы құбырлар бар. Расымен де әбден ескірген жылу желілері бүгінде бәріміздің бас қайғымыз дейді тұрғындар. Ал жергілікті билік биыл шаһар аумағындағы құбырларды ауыстырамыз деп сендіріп отыр. Сонда бас аяғы қанша құбыр? Жалпы 4-6 шақырым бұл құбырды толықтай ауыстырамыз деп көздеп отырмыз. Бұған біз жобалық сметалық құжаттамаларды бәрін дайындап жатырмыз, әзірлеп жатырмыз бүгінгі күні. Енді ол әзірлеп болғаннан кейін біз осыны көктемде ауыстыруға кірісеміз деген ақша қаражат. Жергілікті бюджеттен бе или республикалықтың? Құбырларды жөндеу үшін, жаңағы магистральді құбырлар, аула ішіндегі құбырларды жөндеу үшін біз қаражатты 90% республикалық бюджеттен болады, 10% облыстық бюджеттен. Кабинеттеріңіз жылды ма? Үш күн болды, иә, біз мектебіміз жылды. Ең суық блок осы блок болған. Жылымды қазір ана жерде ауа температурасы көрініп тұр. Әлеуметтік нысандарды аралап жүр, қазір тағы да бір мектепке барады екенбіз. Жалпы қалада қанша әлеуметтік нысан проблема анықтап танылған бүгінгі таңда? Осыдан бір апта бұрын мектептердің көбі істемеді. Істемегенде мектептердің көбі жаңағына қашықтықта оқу форматында болды. Өйткені жалпы 4 мектепте осындай жылу параметрлері төмен болды. Біз жаңағындай өзіміз бір басқа жолын тауып жаңа конвекторларды қойып соны орнаттық. Содан бері мына мектептердің бәрі оқу форматына толықтай көшті. Жақында ғана ақау болды мектептерде, тұрғын үйлерде. Ол енді ондай қайталанбайды ма? Бізбен әзірленген жол картасы бар. Бұл жол картасында жаңағы біздің Екібастұз теплоэнергияның иелері Саек компаниясымен бірге мен облыс басшы ретінде соған жаңа қолтаңбаларымызды қойып бекіттік. Сол жол картасы бойынша осы жалпы Екібастұз қаласының жылу беру мәселесін шешу мақсатында. Сондықтан осы жылумен қамтамасыз ету оны толықтай шешеміз деп көздеп отырмыз осы күні. Жөндеу жұмыстарына жалпы
Kança сумма керек быйылдыкка? Для проведения ремонтной кампании. Жөндөө науканы өткөзүүгө шамамен 10 миллиард теңге кажет болот. Бул сумма акционерлер тарапынан берилет ме? Я хочу сказать, что сумма, которая Негизи жөндөө жумуштарына бөлүнгөн каржы бар жогу 1 миллиард теңге, ягъни калган каражат акционер менен бюджет аркылуу берилет. Екібастұздықтарды толғандыратын тағы бір түйткіл бүлінген пәтер мәселесі. Үй ішілік құбырлар мен регистрлерден ыстық су атқылап тұрғындардың берекесі кетті. Бірақ бұл іс бүгінде біртіндеп шешімін тауып келеді. Мына жөндеу жұмыстарым қалай, көңіліңізден шықты ма? Ойдағыдай қып істеп бердім, мына абойлерімді жыртылып кеткен едіне батарейді қойған кезде осы жігіттер келіп оны ремонт істеп берді ғой. Бүгін тұрғын үйлерді араладық жөндеу жұмыстары жүрген. Осыған байланысты қаржы бөлінді, жөндеу жұмысы жасалды, пәтер иелеріне берілді. Бірақ осы ретте кепілдік бар ма? Ертең бір жерден ақау шықса, осы жағы қалай бақыланады? Бұл бақылау жұмысты жергілікті Екібастұз қаласының әкімдігі бақылайды. Бұл жерде жаңағы жөндеу жұмыстары атқарған компания өзіне кепілдік береді, бір жылдық кепілдік. Істеген жаңағы жұмыстары, бір зақымдары ертеңгі күні белгіленіп немесе анықталатын болса, олар қайтадан соны түзейді. Сондықтан бұл жерден 252 пәтерді қайта жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жаңағы айтқандай 193 пәтердің жұмыстары аяқталды, 50-ге жуық пәтер қалды. Өтемақы жасалғанмен жылу мәселесі қала тұрғындарын әлі де алаңдатып отыр. Айтуларынша жылу аз, көбінде қоңыр салқын температура. Жоқ, әлі жылу берген жоқ. Салқын бай? Салқын, салқын. Киіммен жүрістір ма? Иә, иә. Жылытқыш қосасыздар ғой үйде? Қосамыз, қосамыз. Түнде, кешке қосамыз. Күндіз енді бөлемей не. Үйлеріңіз жылы ма? Ну, относительно. Хотя бы так. Ол қалай деген сөз, не ол сонда? Ну, лучше так, чем вообще без отопления. Үйде қанша қазір жылы? Не измерял. Киіммен жүрістір ма? Ну, обогреватель в комнате там, где дети. Қанша болды осылай жүргендеріңізге? Ну, если вы знаете, наверное, с января месяца. Ой, с ноября, извиняюсь. Вопросов. Жылуға ТЭЦ-қа қатысты сұрақ қойықшы деп едік. Өте күрделі әрі шешімі жоқ мәселе бұл. Шешпей жатыр ма? Не решай. Жоқ, алдағы уақытта шеше алмайды деп те ойлайып. Бір жылда шешпей ме? Күмәнім бар. Шамдарға мониторинг жасап отырмыз. Өткенде салқын күндері 150-200 одан да астам шамдар келіп түссе, бүгінгі күні 20-25 шамның аясында күнде түсуде. Бірақ шамдардың көбісі бір үйдің ішін саралап қарағанның өзінде кейбір подъездер бойынша, стояктар бойынша шағымдар бар. Сондықтан да үйге келіп тұратын температураның параметрлері жаман емес, бірақ ішкі жүйе бойынша стояктарды ауыстыру бойынша жұмыстар жүргізу керек. Бұл үйлердің жеке тізімін жасап жатырмыз. Қазір жылыту маусымы аяқталғаннан кейін ол үйлер бойынша бөлек жұмыс жүргіземіз. Қазір жеке меншік кәсіпкерлер ғой енді. Жекеменшік қолдарында энергетикалық нысандар бар. Солардың жұмысына министрліктің көңілі тола ма, толмай ма? Әрине, көңіліміз толмайды деп баға бере аламыз. Өйткені ана апаттық жағдай көп. Стратегиялық нысанға ие болғаннан кейін олар толыққанды сол станциялардың мысалында жұмысына жауапкершілігі болу керек. Соңғы кезде жеке меншік ұйымдарды мемлекет меншігіне өткізу туралы айтылып жатыр. Осы ретте бұған не дейсіз? Қайта меншікке қайтару мәселесі қазір үкімет барысында да қаралып жатыр. Енді бұл жерде Екібастұз қаласындағы инфрақұрылымдық мекемелердің мәселесі қаралып жатыр. Степногорск қаласында да бұл жерде енді ең басты мәселе бұл қазіргі иелерінің өзінің міндеттемелері. Біз бәрінде бюджеттен жауып осы кезге дейінгі тозығы жеткен нәрсеге біз жалғыз бюджетпен емес, егелерінің де міндеттемелерін алдына қоюымыз керек. Мемлекет меншігіне қайтарылған жағдайда еліміздің инвестициялық тартымдылығы қандай болады? Енді әрине жылу электр орталығы электр энергиясын шығармайтын, мысалы Екібастұзға ТЭЦ-тен айтатын болсақ, ол қазіргі жеке қолда тұрғанымен де инвестицияға не емес, не привлекательный орысша айтқанда. Өйткені біз тарифті қолмен ұстап отырмыз, оған инвестиция тарту мүмкін емес, инвестиция салсаң оны тарифтен шығару мүмкін емес. Сондықтан инвесторлерге жылу энергиясында көрсетіліп отқан қызметтерге инвесторлерге қызық емес. Қазіргі көзіміз жетіп отқаны бұл әрине бюджетпен қазіргі таңда апаттық жағдайдан шығару мәселесі. Жуырда сауда және интеграция министрлігі Екібастұз қаласының прокуратурасымен бірлесіп, қалалық жылу электр орталығының жұмысында бірқатар заңбұзушылықтарды анықтады. Кәсіпорын тексеру мерзімі өткен өлшеу құралдарын қолданып келген. Сол үшін жылу электр орталығына шамамен 3 миллион теңге айыппұл салынды.
Өз кезегінде энергетика министрлігі қазір Екібастұздағы жылу электр орталығына аудит жүргізіп жатыр. Оның қорытындысы бойынша алдағы жылыту маусымында апаттық жағдайлар қайталанбас үшін жаңғырту жұмыстарына қанша қаржы бөлу жағы қарастырылады. Бұдан бөлек станцияны мемлекет меншігіне қайтару мәселесі туралы да шешім қабылданбақ. Бұл қашан және қалай жүзеге асатынын біз назарда ұстаймыз. Бағдарламаларымызды 24 KZ сайтынан көре аласыздар.